Биыл төтенше жағдайларға қарсы қызметінің құрылғанына 17 жыл. Осыған орай алматылық құтқарушылар бүгін төл мерекелерін атап өтті. Жалпы жыл басынан бері Алматыда 676 өрт тіркелген. Соның барлығын өрт сөндірушілер дер кезінде ауыздықтап, талай адамның өміріне араша болды. Қандай қиыншылыққа тап келсе де, жұрт қауіпсіздігі үшін дамылсыз еңбек ететін құтқарушыларға ел алғысы зор. Сондықтан түрлі апаттық жағдайларға жол бермей, өз ісін абыроймен атқарған құтқарушыларды басшылық та құттықтап, алғыс хат жаудырды. Сондай-ақ төтенше жағдайларды алдын алу және жойының мемлекеттік жүйесін дамытуға қосқан үлесі үшін ұлттық арнада марапатталды. Мерекелік кештің соңы төтенше жағдайлар қызметкерлерінің концертіне ұласты. Біздің қызметкерлеріміз үш жыл ішінде 678 адамды құтқарып, төтенше жағдай аймағынан 12 мың адамды қауіпсіз аймаққа көшірді. Осыдан ары қарай да біздің өзіміздің қойылған міндеттерімізді атқарып, халықтың тыныштығын қорғай береміз.